Ақылды қала ең алдымен қауіпсіз қала. Ал қауіпсіздікті тек арнайы органдардың күшімен ғана қамтамасыз ету мүмкін емес. Түбегейлі қауіпсіз қалаға айналу үшін заң бұзушылықтардың себебін анықтап, оны жан-жақты зерттеу керек. Тек соның нәтижесінде ғана тиісті шараларды қолға алу қажет. Дәл осы мақсатпен Бас прокуратураның құрамындағы комитеттің жанынан Талдау орталығы ашылған болатын. Алдағы 10 минутта осы орталықтың тыныс тіршілігімен толығырақ танысамыз, арнаны ауыстырмаңыздар. Бас прокуратураның құрамында құқықтық статистика және арнайы есепке алу жөніндегі комитет бар. Кейінгі кездері дәл осы органда жаңаша бет алыс байқалады. Дәлірек айтсақ, көп қызмет ақпараттық жүйелерге ауыстырылған. Ақылды технологиялар жаппай енгізіліп жатыр. Осының арқасында халықтың талай шаруасы тез тындырылатын болды. Қағазбастылық пен бюрократия атаулы жойылып келеді. Енді комитетке түсіп жатқан бүкіл мәліметтерді талдау жағы да қолға алыныпты. Ол үшін арнайы орталық ашылған. Құқық қорған органдарының жаңағы өздерінің есептеу, жаңағы тіркеу жағынан кейбір ақаулары болып тұрады, солардың бәрін айқын түрде көріп, оны прокурорларға, бас прокуратураның қызметкерлеріне көрсету үшін ақпараттың бәрін сараптап жатырмыз. Екінші жағынан бұл жаңағы ақпараттың ішінде халыққа көрсететін, оны ашығырақ рет көрсететін, айқындайтын жаңағы мақсаттарымыз бар. Соның салдарынан жаңағы үлкен веб-сайт деген бар, оны халықтың бәрі қолданатын қызмет және сайт. Сондықтан сол жерге біз қылмыс туралы ақпараттарды да шығарып жатырмыз. Талдау орталығы осы жылдың басында құрылған. Комитет ғимаратынан арнайы кабинет бөлініп, білікті мамандар тартылды. Айта кету керек, бұл жерде жұмыс істеу үшін жоғары математикалық білім талап етіледі. Себебі ақпаратты талдаудың өзі белгілі бір алгоритмдік заңдылықтарға негізделеді. Ал ол дегеніңіз кәдімгі есеп қисап. Қазір үлкен бағыт бар, big data деген, үлкен ақпараттар деген сөзді. Ол деген жаңағы ақпарат бұлай жиналып тұрған жер, ол үлкен бір қоқыс сияқты болып есептеледі. Оның ішінде керектісін табу өте қиын. Оны адам күшімен оның ішінде керекті ақпаратты тауып, одан бір қорытынды жасау деген өте қиын нәрседі. Сондықтан бұл жерде компьютерлік бағдарламалар керек, аналитикалық бағдарламалар бар өзі. Бізде мысалы қазір Oracle BI деген бағдарлама бар, оның ішінде жаңағы өзінің болжайтын, сараптайтын инструменттері бар. Талдау орталығына қызметке алынған мамандардың көпшілігі шетелде білім алған. Кейбіреулері еліміздегі жетекші жоғары оқу орындарының түлектері. Бәрі ағылшын тілін жетік меңгерген. Сондықтан әлемдік тәжірибені осы орталыққа енгізуде көп қиындық туындап жатқан жоқ. Қазақстанда негізі бұл жаңа бағыт, бірақ шетелде ондай қызметтер өте көп. Сондықтан біз шетелдік шешімдерге қарап, олардың қандай технология қолданғанын, қандай ақпаратты қолданғанын бәрін қарап, сол жақтың ең үздік үлгілеріне сай жасауға, жұмысымызды соларға қарап жасауға тырысып жатырмыз. Және біздің жұмысымызда шетелдік эксперттерде қосылып отырады, көмектесіп отырады. Орталықтың мамандары бар ақпаратты талдап, прокурорларға ыңғайлы етіп жинақтап береді. Талдағанда да қылмыс түрлерінің заңдылықтарын зерттейді, карта бойынша туында ошақтарын анықтайды, қылмыс санын, жиілігін, рейтингісін есептейді және бұрынғы көрсеткіштермен салыстырады. Сосын алынған мәліметтері бойынша алгоритм шығарылып, ол компьютерлік жүйеге бағдарламаланады. Можем выбрать какой-либо регион. Біз ақпараттық сервиске кіріп, керекті аймақты, қылмыс түрін және талдау типін таңдаймызда тетікті басамыз. Осылайша таңдалып алынған аймақта топ 1 немесе топ 2 тізімінде тұрған аудандардың бар жоғын біле аламыз. Қандай қылмыс түрінің көптеп кездесетіні де шығып тұрады. Топ 1 тізімінде тұрған ауданда алып, оған республика бойынша қылмыс түрлері мен жасалған заңбұзушылықтар саны жағынан ұқсас аудандарда көруге болады. Яғни барлық детальдарын жеті қарап шығуға мүмкіндік бар. Сөзіміз дәйекті болуы үшін бір ауданды мысал үшін алайық. Бұл ауданда құқық бұзушылық деңгейі күрт көтеріліп кеткен. Енді оны анығырақ көру үшін кварталдарына дейін жақындатып, жасалған талдауды көрсек болады. Байқағандарыңыздай, қылмыс көп жасалатын жерлер ашық, жарқын түсті реңкке боялып тұр. Дәл осындай операцияны сіз де жасай аласыз. Ол үшін алдымен qamqor.gov.kz сайтына кіруіңіз керек. Бастапқы беттегі талдау және құқықтық статистика бөліміне басасыз да, сервис талдап беруі тиіс әрекетті таңдайсыз. Яғни қылмыстық құқықтық статистика, сот актілері және әкімшілік құқық бұзушылық бойынша мәлімет, статистикалық есептеме дейтін бөлімдерден өзіңізге қажеттісін белгілейсіз. Әрі қарай нұсқама бойынша жұмыс істей беруге болады. Қазақстанда болған бүкіл қылмыс туралы ақпарат біздің базаларымызда сақталады. Ең жеңіл қылмыстан бастап, тіпті административті заң бұзушылықтардан бастап, бәрі біздің ақпараттық орталықтарымызда бәрі жиналады. Соның бәрін дұрыстап сараптасақ, оның бәрін бір жаңағы форматқа келтіріп, оның бәрінен керекті нәрселерін іліп алсақ, онда көп нәрсе айқындала түседі. Оның мысалы жаңағы профилактика жұмыстарын жасауға, қылмыстардың деген сияқты. Мысалы, егер жалақы көтерілсе, немесе жалақы түссе, жұмыссыздық көбейсе, немесе жұмыссыздық азайса, қылмыстардың қандай түрлері және қай жерлерде болып тұрады деген сияқты сондай заңдылықтармен оны болашақта болжау туралы біздің ойымыз бар. Оның бәрі негізі шетелде жаңа айтып өткенде істелген. Біз сол үлгі бойынша жаңа қызмет жасамақшымыз. Ақпараттық жүйе әмбебап математикалық алгоритмдер бойынша жұмыс істейді. Осының арқасында кез келген қылмыс түрі бойынша жалпы нормадан ауытқыған көрсеткіштерді анықтауға болады. Сондай-ақ қай жерлер тиісті профилактикалық шараларға мұқтаж екенін білуге мүмкіндік береді. Кейбір кезде қылмыстың саны ол жаңағы ішкі істер министрліктерінің күшіне ғана емес, ол деген жаңағы мектептердің жетіспеушілігінен болуы мүмкін, спорттық объекттердің жетіспеуінен болуы мүмкін деген сияқты. Біз әлеуметтік жағынан да қарап, сол жерге мысалы, мына жерге мектеп салса, 7 жылдан кейін қылмыс деңгейі түседі деген сияқты. Сондай да заңшылықтарды тауып, министрліктер кабинетіне де сондай кеңестер беруге тырысамыз деген ойдамыз. Енді оның бәрі заң жүзінде қалай болады, оған қашан жетеміз деген сияқты, ол екінші сұрақ, бірақ оның бәрін істеуге болады. Қаладағы қауіпсіздік мәселесі бір күнде шешіле салмайды. Белгілі бір аудандағы қылмыс деңгейін төмендету үшін қолда бар ақпараттың бәрін жан-жақты зерттеп, талдау жасау керек. Содан кейін ғана жергілікті билік өкілдерімен ақылдаса келе әрекетке көшу қажет. Біз алдағы уақыттара қаладағы ең үздік технологиялар мен ақылды шешімдерді іздестіріп, сіздердің назарларыңызға ұсына бермекпіз. Сондықтан Хабар 24 телеарнасы қосылы болсын. Ал бағдарламаның өткен сандарын көру үшін 24.kz сайтына кірсеңіздер болады. Бүгінгі айтарымыз осы, ақылды қалада қайта жүздескенше сау болыңыздар.